Түркістан қаласындағы автотұрақтарда қала маңындағы ауылдарға заңсыз адам тасымалымен айналысып жүрген такси қызметкерлерін тексеру мақсатында рейд жұмысы өтті. Жолаушылар көлігі және автокөлік жолдары бөлімі мамандары мен жол-патрульдік полиция қызметкерлері бірлесіп жүргізген іс-шара барысында бірнеше құқық бұзушылық анықталып, ескерту жасалып, айыппұл да салынды. Түркістан облысының әкімі бірінші орынбасарының 2020 жылы 5 наурызда заңсыз тасымалдар бойынша іс-шара жоспары бекітілген болатын. Бұл іс-шара жоспары аясында қазіргі таңда 42 айының 7-сі және бүгінгі 8-і күндері мына Түркістан қаласында заңсыз тасымалдар жолаушылар тасымалдау бойынша такси тұрақтарына рейдтік іс-шаралар ұйымдастырылды. Яғни рейдтік іс-шаралар жол патрульдік полициясы және бұқаралық ақпарат құралдары арқылы жүргізіліп жатыр. Түркістан Шәуілдір бағыты, Түркістан Қарашық бағыты, Түркістан Ибота және Түркістан Шабғар бағыттары бойынша рейдтік іс-шаралар ұйымдастырылды. Алдағы уақытта да осы рейдтік іс-шаралар өз жалғасын табады. Түркістан қаласында заңды түрде адам тасымалымен айналысуға рұқсат етілген үш қана такси қызметі бар екен. Егер жолаушыларды тасымалдау қағидаларын бұзған жағдайда жеке тұлғаларға 5 айлық есептік көрсеткіш есебінде айыппұл салынады. Бағдат Ерсейіт, Тұран, Түркістан.